Азан KZ ислам ағарту порталы ұсынады. Алхамдулиллахи Роббил аламин вал акибату лил муттакин вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум рахматуллахи тааля ва баракатуху. Құрметті жамағат, қадірлі үлкен жасты қария аталарымыз, ағалар, бауырлар және ақжаулықты аналар, бүгінгі Алла тағала ұлық өткен қасиетті жұма күні баршаларыңыздың басып келген қадамдарыңызға Алла тағала шексіз әжір хасанат сауаптар жазсын. Бүгінгі күнгі жұма сонау байырғы бабаларымыздан халқымыздың ұлы соңы болсын, ақ мол болсын деп осы көктемнің шырайлы күнінде Аллаға жалбарынып елдің игілігі менен тыныштығын, бірлік менен бейбітшілікті мұрат еткен көптеген дұғалармен тілекке жалғасқан халқымыздың бір жақсы дәстүрлі мерекесі Наурыз бенен сәйкес келіп отыр. Бүгінгі таңда тәуелсіз ел, азат ел, арманы орындалып, еркіндікке жеткен ел бүгін қалыппен ел болып, осындай тойлап жатқан сәтте Алла тағала күндердің ұлығы, күндердің сұлтаны еткен қасиетті жұма бүгін тұспа-тұс сәйкес келіп отыр. Сондықтан халқымызды, отандастарымызды, барша жұртты, Құдайдан тек жақсылықты үміт еткен адамзат баласын осы ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймыз. Алла тағала баршаларының отбасына амандық, дендеріне саулық берсін. Халқымызға, жұртымызға Алла тағала бірлік берсін, ынтымақ берсін. Міне кеше ғана ел болып, етек жеңімізді жинап, бүкіл әлемге терезесі тең үлкен дәулет ретінде қалыптасқан байтақ елдің мекендеген мемлекет ретінде танытып, сол туды тіктеп ұстаған біздің елбасымыз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзінің шешімімен осы үлкен тарихи сындарлы кезеңде елдің аманатты жүгін арқалап келген үлкен міндетті біздің мемлекетіміздің заңы менен басқа да талаптарына сәйкес елбасымыз өздігінен осы үлкен қызметті лауазымды тапсырып жатқан халқымыздың баршасы да біледі. Біз айтар едік, міне сол осы елдің нақ 25-30 жыл бұрынғы кезеңде біз осы намаз оқып жатқан, осынша қаншама мыңдаған адам намаз құлшылық жасап жатқан мешітті армандау да мүмкін емес. Бүкіл Алматы қаласында небәрі бір ғана мешітіміз бар еді. Со жерге Құдайға құл, пайғамбарға үммет болған момын мұсылман сонда бас қосып, жұмаларда бірін-біріне амандық саулық тілеп, Алладан дұғасын тілегін жасап жатады. Міне Құдайға шүкір, елімізде 3000-ге тарта мешіттер салынды. Елімізде ұлт пен ұлыстың арасын біріктірген бірлік пен ынтымақ қалыптасты. Бүкіл әлем таныды, соның баршасы сол біздің елбасымыздың ерен еңбегінің арқасында. Ұлы көшбасшылықты нақ үлкен аманаттар қалайтын азаматтық айнымас қалпыменен және үлкен ұрпақ алдындағы үлкен міндетін атқаралатын ерекше өзінің азаматтық қасиетінің арқасында деп айтуға болады. Сондықтан елге бірлік керек, ынтымақ керек. Пайғамбарымыздан және тарғибатыл абрар бұрынғы жақсылардан қалған бір жақсы өсиетті сөз бар. Қауамыд дүния бе арбаты әшия. Дүние өзі төрт нәрседен тұрады. Егер қазанның астындағы төрт таған секілді тіреу болатын болса, тура сол секілді дүниеде де тіршілік пен қоғамның тұруында төрт тіреуші бар депті. Олардың бірінші тіреуші дүние, қоғам, ғалымның білімімен тұрады деп. Ғалым керек,
Және ғылымды тереңнен меңгерген ғұламалар керек. Және қалыптасқан білім керек. Екіншісі, басшының әділдігі менен кеңдігімен тұрады деді. Би әділіл умара. Және үшіншісі, би сахаватіл ағния. Осы Алла Тағала сынап берген, дәулет берген байлардың қолы ашық жомарттығыменен тұрады деп. Ал төртіншісі, би дуа ил фуқара, қалың бұқара елдің, қарапайым елдің, және кедей кепшіктің де баршасының солардың дұғасымен тұрады деп. Осы төрт тағанның біреуіне сызат түссе қоғам тұтас болмайды дейді. Білім керек қоғамға, ғалымда керек. Елге басшы керек, және басшының кеңдігіменен, туралығымен әділдігі керек. Ал енді елге дәулетті байда керек. Бірақ байдан не қайыр? Қолынан ашықтық пен сахауаты болмаса, мұң мұқтаж пен жетім жесірдің хаққысын өтемесе, қарахан басының қамын ойласа, ол байдың барынан жоғы. Демек, қоғамның тіреуінің үшінші тіреуі сахауаты ағния, бай дәулетті адамдардың жомарттығымен тұрады деген екен. Ал төртіншісі, және сол ең негізгі маңызды тағанның бірі болып саналатын, бұл кедейлердің жалпы халықтың осы жаңағы дұғасымен тұрады деген. Алланың берген нығметке шүкірлік тәубе деп, тыныштық пен амандықты тек қана жақсылықты мұрат еткен дұғагөй болу керек. Міне сонда ғана барып, әлгі төрт таған төрт тіреуіш тең болады. Төрт жағың тең болсын дейді ғой. Төрт қабыласың, төрт жағың тең болсын деген сол. Міне сонда ғана қоғамның тұтастығы, татулығы, тұрақтылығы деген сынды барлық дүние бір үйлесімін табады деген сөз. Сондықтан ел аман болсын, жұрт тыныш болсын. Құдай талам осы қазақ елінің Қазақстанда өмір сүріп жатқан түр-түсіне, нәсіліне қарамастан ұлт пен ұлыстың баршасының Алла Тағала бірлігін, ынтымағын мызғымас баянды етсін, елге амандық берсін. Бүгінгі қасиетті жұма күні біз Наурызбенен сәйкес келіп отырған жұмамызды дініміздегі дәстүрдің орнына арнадық. Бұның өзі текке емес. Барлық халықтардың әу басында, болмысында өзінің әдетпенен ғұрпы бар. Әдет ғұрпты дін жоққа шығармайды. Бізде теріс жаңсақ пікірлер көп болады. Сондықтан келетті әдет құрып десе, оны ырымға, яки болмаса бір бұрыннан қалып кеткен қалдық секілді дүниелерге айналдырады. Олай емес, жақсы әдет құрыпты Алланың елшілері, пайғамбарлар келуімен де, Алла Тағала тарапынан кітаптар түсуімен де үйлесімін тауып, халықтың ішіндегі заңдылықтарымен қағидаттарға айналып кеткен. Оны біз өзіміздің ислам дініндегі мұсылманның жыл санауындағы мұсылманды күнтізбенін де байқаймыз. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Мединаға көшкен кезде хижри жыл санауы бойынша алғашқы бірінші жыл деп айтатын болса, ал сол жылдың алғашқы айы болып саналатын Мухаррам сол араб халықтарының одан алдыңғы бірнеше мыңдаған жылдықтардағы қалыптасқан дәстүрлі жылдың басы болып саналатын айы. Демек, ол Құран-ы Кәрімде, яки болмаса пайғамбарымызға келген уахида ерекшеленіп келген жоқ. Демек, ол халықтың өзінде болған дәстүрден келе жатқан, ғұрыппен жалғасып келе жатқан сондай бір ұлы құндылықтар еді. Сол ислам дінінің келуі мен мұсылмандық жыл санауында сол қолданыстағы барлық сол халықтың дәстүрлері діни ережелеріне тағы да бекітіліп, оның пәрмені артып, қағида ережеге, яки болмаса белгілі бір өлшемге айналды деуге болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям умматқа өзінің насихатын жеткізгенде ғұрыпты, әдетті біл мағруф, яғни белгілі дүниелермен деп өзінің хадистерінде жеткізеді. Және аяттарда да осылай келеді. Ғұламалар ғұрып жөнінде былай дейді. Хуа мастақаррат ан-нуфусу алейхи би шахадатил аль-уқул. Әдет құрып, ақыл менен адамдардың көңіліне орныққан, адамның дұрыс болмысы күн көріп, мақұлдаған
және адамдар оны ұдайы ұстанған әрекет, сөз немесе ұстаным дейді. Демек, әдет құрып дегеніміздің өзі адамдардың ақылмен көңіліне орныққан. Яғни, айбіреудің сөйлеген сөзі де ақылға сияды ма, сиймайды ма? Тек қана бір әпсананы қиялдайтып жатыр ма? Жоқ, ақиқатқа, шындыққа жанасқан бір дұрыс ақылға сиятын сөзді айтып жатыр ма? Сол ғана барып, халықтың болмысындағы әдетпенен құрып қайналған. وَتَلَقَّتْهُ اتِّبَاعُ السَّلِيمَةِ بِالْقَبُولِ وَاسْتَمَرَّ النَّاسُ عَلَيْهِ مِمَّا لَا تَرُدُّهُ الشَّرِيعَةُ وَتُقِرُّهُمْ عَلَيْهِ. Яғни, адамдар оны ұдайы ұстанған әрекет немесе сөздің ұстанымы, ал бұл шариғат терістемейтін және құптайтын амал дейді. Бұл дініміздегі әдеттен ғұрыпқа берілген норма. Құран-ы Кәрімде أَسْتَعِيذُ بِاللَّهِ خُذِ الْعَفْوَ وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Алла субханаһу ва тааля пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллямға кешірім жолын ұста. Кешірімділік қандай болғанда да сабырға, шыдамдылыққа, төзімділікке жүгініп барып, кешірімділік жаса. Ғафу жолын ұста. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға айтуменен бірге үмметке адамзаттың баршасына Алла тағала әмір етіп жатыр: кешірімді болыңдар, ғафу жолын ұстаңдар, қандай да бір нәрсе болса да оны кешіре алатын жол ұстаңдар. Бұл үкім әрі Алла тағаланың әмір ретінде келіп отыр. Уамур бил урфи, және қалыптасқан ғұрып пен халықтың әдетін, салты сынды дүниелерменен, қалыптасқан дүниелерменен сол нәрсені ұстаныңдар. Уа арид анил джахилин, және туралықты әмір етіп, ал енді надан адамдардан теріс бетіңді бұр. Олардың соңына да ерме, жолыста болма, жолдаста болма, бірақ сен кешірім жолын ұстап, туралықтыға жаның жақын бол. Бұл жерде ұрып туралық, ұрып ақиқат, ұрып келе жатқан дәстүр, ұрып былай айтқанда адамның ақылына сыйған, төбедегі жоғарыда айтып кетті, шариғаттың белгілеп қойылған осы анықтамалығына сәйкес болған дүние. Демек, бұл халықтарға үмметтен үмметке жалғасып келе жатқан ақиқат болып саналады. Имам Табари айтады осы аяттың тәпсірі жөнінде. Ақиқатында Алла тағала пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям адамдарды туралық, яғни жұртқа мәлім белгілі болған туралыққа шақыруға әмір етуде дейді. Халықтың өзінің жақсы әдеттері бар. Біздің халқымызда да айтамыз, біздің аталарымыз бір сөйлеген, екі сөйлемеген дейміз. Уәдесін берді ме, тұрған. Ол мұсылмандықтың өлшемі. Ислам дінінің пайғамбарымыз көрсеткен жол. Бірақ біз оны мұсылмандық, исламның талаптары менен пайғамбарымыз көрсеткен жол ретінде емес, біз айтамыз, аталарымыз бір ауыз сөйлеген, екі сөзді екі сөйлемеген, мұнафиқ болмаған, екі жүзділік қылмаған, айтса уәдесінде тұрған, сөйлесе ақиқатты айтқан, турасын айтқан, ешкімнің алдында күмілжімеген, және уәде етсе уәдесінде тұрған, ал аманатқа қиянат жасамаған. Сол барлық талаптардың баршасын сәйкес келгендіктен біз айтамыз, міне сондай бабалардың, жақсылардың жалғасымыз деп айтамыз. Міне ұрып аяты кәримада келіп тұрылуы сол туралық пен ақиқат шындықпенен жалғасын тауып жатыр деген сөз. Ғұлама Замахшари айтады: әл ұрфу хуәл мағруф вәл жәмилу мінәл афғал. Әдет құрып жұртшылыққа мәлім және іс әрекеттердің ең жақсысы деп анықтамалық берген екен. Әдет құрып деген жұртшылықтың барлығына мәлім және іс әрекеттердің ең қайырлысы, жақсысы деген. Кешегі біздің қаншама замандар өткенде де, дінді жоққа шығарғысы келген неше кезеңдер өткенде де, тіпті кеңестік дәуірдегі дінге тыйым салынған кезеңдерде де халықтың ішінде діни таным түсінік дәстүрменен жалғасып қалды. Адамдардың барлығы жаппай намаз оқып, құлшылық жасап, иман негіздерін, исламның негіздерін, фиқ ғылымын, тәфсірді, хадисті түсіне алмағанменен
адамдарда дәстүр менен қалыптасты. Үлкенді сыйлау, кішіге ізет көрсету, дастарханды аттап кетпестен оған батасын жасау, Құран бағыштап өткендерді еске алып, оларға Алладан рахмет тілеу, жаназа оқылып жатса, оған барып момын мұсылман ретінде өзінің хаққысын өтеу, жетім жесірге мұқтаж болған жандарға қол ұшын беру деген секілді осы құндылықтардың баршасы дәстүр менен халықтың дәстүрменен бір үйлесімін тапты деген сөз. Соның ішінде жұртшылыққа мәлім және іс-әрекеттердің ең хайырлысы, жақсысы болып саналады дейді. Вал маруфу куллу амрун урифа аннаху ла будда мин аль-итиян. Әдет ғұрып орындалу қажет болған әрбір іс-әрекет. Әдет ғұрып ретінде қалыптасқан нәрселер халықтың ішінде орындалуы міндетті болып қалған. Яғни адамдар соған дағдыланып қалғаннан кейін ол ақиқаттан негізден шығып отқандықтан және дінмен үйлесімін тауып отқандықтан халық оны үйлесімді түрде жалғасын таба береді. Соныменен бірге және оның болмауынан жақсырақ амал дейді. Орныменен бірге оның болуы болмауынан жақсырақ амал. Яғни оның болуы болмауынан гөрі жақсылық амал. Яғни өте жақсы, өте бір мустахаб және сол пайғамбар сүннетіне үйлесімін тапқан жақсы амал екен деген шариғаттың анықтамалығында біздің ғұламаларымыз осылай түсіндіріп айтып кеткен. Олай болатын болса, міне сол халықтың ғұрпы, біз айтатын салтымыз, дәстүріміз дегеннің біздің баршасы сол қасиетті дінімізбенен, ислам дінінің негізгі құндылықтарыменен соныменен үйлесімін тапқан. Заманында халқымыздың белгілі үш биі болған. Солардың ішінде Қаздаусты Қазыбек бабамыз жас жігіт кез екен. Бұхараның медресесін бітірген ғұлама әрі шешен Әнет бабадан ақыл сұрап келеді. Қаздаусты Қазыбек бабамыз Бұхараны бітірген әйгілі ғұлама Әнет бабадан ақыл сұрап келеді. Сонда жігіт Қазыбек, ол кісі жас, баба жаз жатып, қыс қыстап сізден білім алдым, көп нәрсені үйрендім. Мені мазалайтын мына сұрақтардың жауабын таппадым. Ол сұрақтар былай. Дүниені не бұзады? Ар мен адамгершілік азаматты не бұзады? Күнә неден шығады? Қарапайым халықтың көңілінен қалай шығамын деп осындай бірнеше сұрақтарды қояды. Сонда әйгілі Әнет баба өзі шариғатты терең меңгерген адам, ғұлама, ғалым, айналайын, арабтың әкім деген бір ауыз сөзі бар дейді. Бұны араб тілінде хаким дейді, дана деген сөз ғой. Екі рет айтсаң, екі ауыз сөз алты әріп болады депті. Хаким, әкім деп айтқан сайын алты ауыз, алты әріп болады. Бұл әкім сөзінен билік айту, үкім және даналық деген сөздер шығады. Хүкім десең үкімге айналады, хикім десең даналыққа айналады. Деп абза кісі былай дейді. Сенің сұрағыңның жауабы сол сөздердің бас әрпінде жатыр. А деген әріп бар. Сол адан алтын, ә дегеннен алтын менен әйел шығады. Әкім болатын болса, К деген әріптен кекпенен кежірлік шығады. Үш әріптен тұрады. Ол үшіншісі мим мансап пенен мақтан, мақтан менен мансап шығады деп осылай түсіндіреді. Бірақ алдыңғы төртеуі әркімнің өз ісі болар. Бірақ соңғы екеуі мақтан менен мансапқа көп көңіл бөл деп насихатын айтады. Қарап отсаңыз, дүниенің өзіне тартып тұратын дүниелерменен салыстырып айтады. Өте данышпан адам алтын адамды жолдан тайдырады. Оның соңына ере берген адам адасып, соңында иманынан ажырап бітеді. Демек, оның артында дүние жатыр, басқа жатыр. Және адамды қызықтырып қойған әйел жанының орнында ерекше осылай айтады. Ал енді кекпенен кежірлікте адамды құртатын дүние. Кекшіл адам өмірі бақытты бола алмайды. Кежірлі адам жалқау болған адам. Ол үнемі надандықта жүріп, ісі оңғарылмайды. Құдайға сүйікті құлда бола алмайды. Пайғамбар жолын ұстанған жақсы үмметтен де бола алмайды. Олай болатын болса, оның баршасы адамның өзіне
керекті болса, мансап пенен мақтаннан сақ бол деп насихатын айтады. Ары қарай жалғастырғанда сол сенің сұрағыңның жауабы ретінде айтқаннан кейін бабамыз, қарапайым халықтың көңілінен шығам десең, сен тас санасаң халық оны құм санайды депті. Сен мына нәрсені тас деп түсіндіріп айтатын болсаң, халық тас емес бұл. Бұл құм деп, оны көзге тілмей, сен үшін бір үлкен дүние жасап тастаған сияқтысың. Бірақ көпшілік үшін түкке де татымайды, кішкене ғана нәрсе жасаған сияқтысың. Сен тас санасаң халық оны құм санайды депті. Құм санаған халықтың көңілінен күнде шығу мүмкін емес балам. Сондықтан ең бірінші арлы бол. Арлы болсаң, жарлы болмайсың. Арың намысты болсаң, ереже мен тәртіппен өмір сүріп жүретін болсаң, кедей де, кепшік те, жарлы да болмайсың. Адамзаттың ақтуын биік ұста, өзің арлы болсаң, елге сыйлы боласың. Ал адамзаттың жұрт әркез ардақтап жүреді деп абыз ақсақал осылай ақылын айтқан екен. Төрт түрлі жолды көрсетіңіз дегенде осы жоғарыдағы айтып кеткен дүниелеріміздің баршасына сыйып кеткен екен. Ең адамның өзін, нәпсісін дер кезінде тоқтата білген, ар мен намысты биік жоғары қоя алған, халқының көпшіліктің көңілінен шығатын және соған төзе алатын, елдің игілігі үшін еңбек ететін, енжарлықтан басын ада болған, сондай бір адамзаттың бойында ерекше қасиет болған, адамның бойында сипат болу керек деген бабаның нақылы міне сол ұрпақтарға аманат. Демек, сол халықтың дәстүрінде осының баршасы жатыр. Біз бұны айтудағы себеп, қасиетті Құран-ы Кәрімнің аяттарында да барлық істің қарым-қатынасында жоғарыдағы біздің айтып кеткен дәстүр деген сөзімізбен, ғұрып деген сөздерменен үйлесіп жатыр. Бабамыз да ислам дінінің құндылықтарын ала отырып, және ғұрыппенен үйлесімін тауып осылай насихат айтты. Құран-ы Кәрімде мысал келтіретін болса, Бақара сүресінің 230-шы аятына зер салса, «Ва алал мәулуди ләху ризкухунна, ва кисватухунна бил мағруф» садақаллаху лазим. Ананың тиісті қорегі мен киімі баланың әкесіне міндет, әркімге шамасы келетінді ғана жүктеледі дейді бұл аятта. «Ва алал мәулуди» яғни туылған ананың тиісті қорегі мен киімі, «Ва ризкухунна, ва кисватухунна бил мағруф» баланың әкесіне міндет, және әркімге шамасы келген нәрсе ғана жүктеледі. Демек, бұл аяттарда ұғатынымыз, сол қоғамның өзінің үдерісіндегі бар дүниелер секілді, бұл жерде шариғат баршасын шарттап міндеттеп қойған жоқ. Әке баласының алдында, дүниеге перзент келтірген әлгі анасының алдында ол міндеттеп қойған дүниелерді біртіндеп бір екілеп санаптап тұрған жоқ. Демек, сол қалыптасқан сол дәстүрменен деп тұр. Қалыптасқан елдің дағдысыменен, әдетіменен деп тұр. «Валил муталлақати мәтәуін біл мағруф, хаққан алал муттақиын» садақаллаху лазим. Ал ажыратылған әйелдердің де тиісті қамдалулары тақвалар үшін бір міндет. Яғни, бұл ажырасқан әйелге берілетін қаражат, киім кешек мөлшері де қалыптасқан әдет құрып негізінде меңзеледі. Және бір аятта «Омен кәне фақиран фәлия күл бен мағруф» кімде кім жарлы кедей болса, онда ол өз орныменен жесін дейді. Демек, әр уақытпенен сәттің қолыңдағы бар рыздық несібіменен сол уақытпен кеңістіктің талабына сәйкес қалыптасқан дағдыменен ережелер, әдетпенен ғұрыптар дінімізде қайшы келмейді. Дініміз оны құптап отыр. Мысал үшін халқымызда жақты сөз бар, қарым қатынастар бар, құда түсеміз бар. Құдалықтың пәлен түген осы жасалынатын іс-шараларын барлығы бар. Ананы жасағанымыз сайын адамдарға қуаныш сыйлаймыз. Пайғамбарымыздың хадия сыйлаңдар, ол сендердің сүйіспеншіліктеріңді арттырады, бір-бірлеріңге деген ынтымақтарыңды, бір-бірлеріңге деген құрметтеріңді арттырады деген хадиспенен үйлесімін тауып жатыр. Біреуге қуаныш сыйлаңдар, Алла тағала саған да қуаныш сыйлайды. Бір мұсылманның қателігін жабыңдар, Алла тағала сенің де қателігіңді жауып қояды.
Міне сол секілді хадиспенен, дінімізбенен үйлесімін тауып жатқан жақсы әдет ғұрыптар бар. Демек, отбасын құрудағы, құда жекжат болудағы, ағайын туыс болудағы, жора жолдас болудағы қарым қатынастардың барлығы сүйек ұстасқан дос болады екен деп айтады. Құдай қосса құда боласын, пайғамбар қосса дос боласын деп те халқымыз айтады. Ешкім құда болуды әу бастан тағдырын таңдап ала алмайды. Алла Тағаланың қалауы болғаннан кейін сені Құдай Тағалам қосып қойды. Сондықтан мың жылдық құда болдың. Ал енді пайғамбарымыз алейхиссаламның жолын айтқан өсиетін бекем ұстанған, пайғамбар сүннет жолын бекем ұстанған жандар бірін-біріне дос болады. Сол пайғамбар сөзіменен, Құран менен, хадистерменен үйлесімін тапқан достық қана сол мәңгілік дос болады. Бұл дүние ақиретте бірін-біріне адал болған дос болады. Міне сондықтан да пайғамбар қосса дос боласың дегеннің мағынасы да сол. Міне халқымыздағы әдетпенен ғұрып осындай үйлесімін тауып жатқан жайы бар. Және осы хадистерден бір мысал, Утбаның қызы Хинд радиаллаһу анха Меккенің ең беделді отбасынан болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға келіп, "Уа Алланың елшісі Расулулла, менің күйеуім Абу Суфиян өте сараң адам. Бала шағама жететіндей қаражат бермейді. Мен оған білдіртпей, қаражат алсам ғана бала шағама жеткізе аламын" дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, "Худи ма якфики ва валадаки бил маруф. Бала шағаңа және өзіңе жететінде етіп ал" дейді. Демек хадисті Айша анамыз радиаллаһу анха риwayat еткен. Яғни осы хадисте маруф әдетке сай деп тұр. Бұл жерде қажеттілікке байланысты жоқ, күйеуім осындай өте сараң болса, дүниені бермесе, бала шағасын киіміне, ішер асына сол жетпей жатса, дұрыс ол жерде жоқ, осыдан ары қарай басқа нәрсені атқарма деген емес. Жағдайға қарай, сол балаларың аш болып қалмасын, балаларың жалаңаш болып қалмасын, соған қарай шешім қабылдау керек екендігін айтады. Демек осы жердегі сол шешім, маруф сөзі сол халықтың ғұрпынан, әдетінен аспайды. Бізде жас үлкен адамның алдын жас кішкентай адам кеспейді. Әйел адамдар ер адамның алдын әу бастан атам қазақтан келе жатқаннан кеспейді. Дастарханды бата жасамастан ешкім аттап өтпейді. Әрбір істі бісміллясыз істі бастамайды. Басына бас киімін киіп, барлық дәстүрін салтын жасап отырып жасайды. Міне осы халқымыздың Наурызда мерекесі де жеті түрлі тағамнан құралып, осы бір көктемнің шырайлы күнінде күн мен түннің теңескен сәтінде Құдайдан елдің амандығын, жұрттың тыныштығын тілейді. Міне осы дәстүрі мен діні жалғасқан, үйлесімін тапқан елдің ынтымағы баянды болсын деп айтқымыз келеді. Ел аман болсын, жұрт тыныш болсын. Құдай талап осы байтақ елдің бақыты мен берекесін баянды етсін. Мына ұлтымызды үйістіріп, ұлыстың басын біріктіріп, татулық пен тұрақтылықты ту еткен біздің тұңғыш елбасымыздың Құдай талап өмір жасын ұзақ, денін сау қылып, елдің игілігі үшін халқымыздың атасы болып, жастарға ақыл насихатын айтып, еліміздің болашағы мен бірлігі үшін ары қарай Құдай талап мүмкіншілікке қуат беріп, аман есен еңбегін жасай берсін. Құдай талап жаңадан болған еліміздің басшысы, мемлекет басшысы, жаңа президентіміз, енді Алла талап ұзақ ғұмыр берсін, зор денсаулық берсін. Алла талап осы еліміздің бірлігі мен ынтымағын баянды етсін деп айтамыз. Бізге бірлік керек ағайын, ынтымақ керек. Бізге осы көріп отқан тыныштық күнімізге шүкірлік деген сайын нығмет арта береді. Бірлік болған сайын Алла тағала біздің несібеміз онан да молайта береді. Соның үшін бізге осы бірлігіміз, ынтымағымыз мызғымас баянды болсын. Алла тағала хақ дініміз, ислам дініне қуат берсін. Жастарымызға инсаф, тауфик, иманы, хидаят берсін. Алла тағала мұқтаж болған пенделердің қажетін өтелуін Алла нәсіп етсін. Сапарда жүрген бауырларымыздың сапары оң болсын. Дертке ұшырағандардың Алла дерттеріне шифа, дендеріне Алла талам саулық берсін. О Раббым, осы қасиетті жұма күні, ұлыстың ұлы күні, халқымның, елімнің тілегін қабыл, мұратымызды Алла тағала асыл қылғайсын. Алла тағала басшыларымызға тауфик берсін, елге жұртқа Алла тағала амандық берсін.
Алла Тағала осындай жақсы ай, жақсы күнде төрт көзіміз түгел боп, айдан аман, жылдан есен боп жүре берді Алла Тағала нәсіп етсін. Аллаға лайықты құл болайық. Пайғамбарымыз алейхиссаламға сүйікті үміт болайық. Махшар майданында жүзі жарық болған, кітабы оң жағынан келген ақырғы сөзі, ақырғы тілегі, ақырғы мұраты ля илаха илля Мухаммаду Расулулла деген Алланың сүйікті құлынан пайғамбардың лайықты үмметіне болды, Алла нәсіп етсін. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر